Nossa, aí tu tem ainda depana. Jaga, aí que a direção silêncio do aí que dá. Só né que vídeo que stick para vídeo, turco vídeo aí que dá silêncio para o telefone só para fazer na chapa tranco. Aí áudio as lep. Já pedi? Tora aí que já ganha? Телефон суретін сап, аудио қып қана істейсі. Неге бүйтел, сөйлесіп тұрған қыпты? Сон жаз, өңбірде кірісу керек. Сонда интро, тұра-тұра-тұра. Интро, интроны қайда кірісіп? Бірде интроны кірісіп, бесе орта кірісіп. Өңбірде интро кіреді қой, өңбірде кірісіп. Өң бірақ оны жаз қойдық қой біздің. Сонан дағын зөр кетті қой, қайтын басынан бастау керек. Кет. Бастадық. Не болды? Сәлем достар, назарларыңызда қатқан болсақ. Алғашқы шығарылымын. Не болды? Не болды? Сәлем достар, назарларыңда қатқан борсақтың алғашқы шығарылымы назарларыңызға ұсынуға дайын болдық. Бүгінгі біздің талқылайтын айтатын тақырыбымыз контент дегеніміз не? Бұл Кинаш, шын есімі Жоламан, бірақ оны ешкім өз атымен танымайды. Кинаш қала көркейту мекемесінің басты қарсыласы. Сонымен, контент дегенде сен не деп түсінесің? Мен білмеймін енді. Бұл Ерасыл. Ол елесшін шайтан мифологиядан мүлдем қорықпайды. Ол тек бір нәрседен ғана қорқады. Ол құлақ кеселдің бүжайлар. Нақты ресми тілмен жеткізе алмаймын. Бірақ өзім істеп жүрмін әйтеуір. Істеп жүрген нәрсем контент дегеннің жалпы өзі не деп айтамыз, нақты түсініктеме жоқ нәрсе ғой. Нақты контент деген өзі өнім деп түсінемін. Өнім, бірақ әгі біздің қолданатын ішіп жейтін тамағымыз не тұтынатын тауарымыз емес, ана медиалық тұрғыдағы өнім ба. Информация деген дұрыс болса мағат жоқ. Ал сіз не деп ойлайсыз? Жалпы не нәрседегі мұғыл шетуін ұмтыл деген бар ғой. Бұл кісінің аты Кенджи. Ол Дербес телеарнасында балет билеуден сабақ береді. Арасында мейкап жасаудан да сабақ өткізеді. Жалпы контент дегеніміз, біз әгі күнделікті тұрмыс тіршілігімізде бит контент деген нәрсе деп түсініп білеміз да, бірақ дәл не дегенді айтқанға келген кезде кідіріп қалатын бір жағдай бар. Олай болса, контент дегеніміз жай ғана ұзын сөздің қысқасы информация, яғни ақпарат деген сөз. Ақпаратты қандай түрмен жеткізуге болады? Олай болса, ақпаратты жаңа текст, газет, журнал айтқан, бүйткен жаңа пост бастап жатамыз, емес үшін. Жаңа да сурет болуға болады. Жаңағы видео болуға болады, аудио болуға болады. Жаңа бүткіл түрдегі информацияны біз контент деп айтамыз. Бірақ соңғы кезде көбінесе контент дегенді қай салада, қай несінде көп айтылады дегенде, мына видео контентті өте көп айтылады. Бүйткені жаңағы текст, аудио, суреттерден қарағанда видеомыз болғанда жанды. Адамға оңай жетеді, тез жетеді, әр түрлі жаңағы түсініктерек тактикасы бар оны жеткізетін деген сияқты. Зор бір жеткізгенге зор мүмкіншілік. YouTube-ты бүгін күнде YouTuber болушсың сен. Сен де контент мейкерсің. Кинаш деген бір атақты бір десек те болады, қазір Кинаш та сен не? Ойбай қоқты ұстама. Бұл контенттің жаңа жетуі. Сен де контент мейкерсің. Мен де, сен де. Қай қайсымызда да контент мейкерміз. Әуел үйде жайғанда бүйтіп ара тұра, ей, содырым болмайды, болмайды, ана мынау деп бір пост қоя салғандардың өзі, оның өзі контентке жатады екен. Ал мен болсам, өз тарапым көбінесе жаңағы видеомен айналысатындықтан, видео контент деген нәрсені негізі алға тұтып әңгімелесемін. Я енді болашақта бұл ұңқа негізі бұл кісінің ниеті түзу, өте жақсы адам. Оның бір кемшілігі дәл қай кезде күлу керек екенін жақсы білмейді. Үш! Тәтәтір, кішкен жөнді. Екі! Құшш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 
подкаст деген соңғы жылдар ғана шықты, я аудио. Енді контент былай аудио жағы болашақта көбірек дамиды деген. Былай прогноз. Я прогноз бар, өткені бізде жақында подкаст, я Clubhouse деген платформа ашылды. Clubhouse-ды барлығы, барлық әлем бойынша керектенді.
Әнді өзімізге енді өзімізге жақынырақ айтқанда подкастта да бізде соңғы 2-3 жылда өте былай күшті қарқынды дамыды. Негізі аудио жағында да енді болашақта көбірек дамиды деп ойлаймын. Бірақ ең зор мүмкіншілік көп осы як видео контент қарап отырсаңыз. Иә, барлығында мысалы киноның өз видео контентке жатады емес. Иә, әлемде барлығында кино көрмейтін адам жоқ қой қазір. Кино білмейтін адам жоқ. Сонда бұл енді ең зор видео контент екен көрсетеді. Иә. Контент кенше айтқандай фото контент, аудио контент деген сияқты. Осылардың ішінде ең күшті нөлелейтін нөлелік чатор жағынан өте мықты видео контент болып отыр. Сен не үшін контент жасайсың? Не үшін сом етсің? Да, мен ергіп дейді. Түсінбей ергіп жоқ. Өзімді кішкене ашқым келді. Яғни мақсат? Мақсатым өзімді танытқым келді. Шетелге қарай, мысалы, контент істеп жатқан адамдар қаншалықты дамып кеткен. Сөйлеуі, бір мысалы, бір кадр алдында осылай сөйлеуінің өзі, бұның өзі бір үлкен дамыс. Енді біздің адамдарда көшеден аяқ астынан кеп тоқтатып, былай бір сұрап қалатын болса, көбісі камера алдында жалтақтайды. Жалтақтайды. Сәлеметсіздер ме, қалдарыңыз қалай? Да, сол секілді отыр ғой мен. Адамдар сөйтіп қорқады. Бұның өзі ана алға қабілет болып отыр ғой, өзіңді еркін ұстаудың өзі. Сондай бір қабілетке ие болғым келді, содан өзімді дамыту үшін. Және бір жағынан карантин болып қалды ол кезде. Сол қол бос болды. Соны істеп бастадық. Жоқ. Мен енді контентті не істеп жүріп бастағаным есімде жоқ. Нақты тұрақты түрде істеп бастағаныма, соңғы актив түрде істеп бастағаныма соңғы 4 ай болды. Ал нақты Жолман TV деген біз YouTube каналымен бастадық басында. Оған тура 1 жыл болды. Содан бері нақты актив түрде бастағанымызға 4 ай болды. Жалпы контентті неге істеп жатырмын мен? Неге контент істеп жатырмын? Ең бірінші бұл менің хоббиім, сандырақтым болды. Қызығушылығым видео жасау, видео эдит істеу. Жаңа өзім көпшілікте контенттерді істеуге тырысам. Көбінесе контенттер көпшілікте контенттерді көретін. Тура сондай нәрсені неге өлгейде сондай бір өзіміздің өлгейде сондай бір қызықты контент болуға алмайды деген сияқты оймен қолымнан келеді видео эдит жасау деген сияқты қолымнан келеді неге істемеске деп достарымызбен бірігіп осы істеп бастаған болатынбыз контентті. Жаңа мен контенттерімнің көбінесе күлдіретін бірақ ар жағында өзінің бір айтқысы келетін бір ойы бар, санасы бар, негізгі беретін бір месседжі бар сондай контенттерді істеуге тырысамын. Бірақ басында енді атың шықпаса жер өрте деген сияқты бір хайп ретінде, жаңағы пиар ретінде бір елдің көрерменді өзімізге тарту үшін біраз енді қызықты күлкілі ана мына нәрсе істеген жеріміз бар. Енді алдағы уақытта әлі талай халыққа деген беретін бір несі бар сондай контенттер істеуге тырысатын боламыз. Мүмкін. Ау, мүмкін. Жақсы, мүмкін. Контент істеу мақсатың не? Қандай түрлі контент жасайсың жақсы? Мен контент мақсатым басқаға өз білгенімді басқаға үйрету, ал басқаның білген нәрсесін өзім үйрету. Ал біз бір нәрсені өзіміз біле тұра, соны басқа адамға үйрету үшін одан да жоғары дәрежеде сол нәрсені біліп барып басқаға жеткізе аламыз. Сондықтан мен контент бастап, бастапқыда өз білетін нәрселерімді былай елдерге үйреткім келіп, сол үйретке контент істеген кезде я өзімнің сол білем деп жүрген нәрсемді білмейтінмен чала білетінімді білдім да содан кейін былай я контент істей келе я ой мына жер мынандай екен деп өзім біліп басқа да кісілерден де оқығанымды барлығын біріктіріп былай өзімнің білетін нәрсемді басқаға жеткізу ретінде бастағанмын. Ал менің ең алғашқы контентім болғанда сурет алған. Мен суретпен былай енді моңғолша айтқанда дал тоқтық дейміз, сондай мағыналы сурет көп алғым келіп сол мағыналы суреттер біраз алғам. Енді видео жасап енді бастап жүрмін. Жалпы сондай болса өлгейді. Біз жаңа көп нәрседе бизнес болсын қай бір салада біздің өлгейдің экономикасы, халықтың саны анау мынау барлығы әсер етеді пәлен түлен проблем көп айтамыз. Азбыз деген сияқты. Бірақ та өлгейде жалпы сендердің ойынша өлгейде контент жасау оңай ма? Әлде қиын ба? Бірінші. Екіншіден осы сұраққа байланыстырып сендердің жасаған контенттеріңді елдің қабылдап алуы қандай? Осыны пікірлессек. Қиын шын айтып өлгейде контент істеу. Біріншіден адамдар, біздің адамдар социал медианы дәл
шетелдің дәрежесінде қолданып үйренген жоқ. Мысалға бізде яқ тұрақты көрермен дегенде әлі жоқ. Мысалы, тұрақты көрермен болатындай социал медиан керектен алған жоқ та. Сондай да тұстары бар. Және адам халық саны аз. Бұл енді YouTube платформасының мысалы мөлшерінде ақша табуға да не басқа тұсынан адамдарға енді көп минус болады. Көп кедергі болады адамның аздығы. Өзі минимум енді YouTube-тың мөлшерімен есептегенде 100 мыңдаған сондай-сондай аудитория керек болады. Ал енді өлгейде енді бар жоғы 100 мың адам дегенде оны қаншасы интернет қолданады, оны қаншасы балашаға бәрі-бәрі сөйтіп. Шын айтқанда өлгейде қиын, тек өлгейге арналған контент істеу. Бізде контент өлгейде қиын дегенде былай, видео контент жасау оңай, ал қалқабай тарату кішкене қиын. Неге дегенде біздің кісілер былай, бір жақсы нәрсе шығарсаң, сол маңайдағы 1-2-3 достарың, немесе таныстарың көреді ал. Бізде былай бір күлкілі не болмаса бір жаман шығып қалған, бір болмай қалған контентті өте жақсы іліп алады. Пәленің жатасы. Одан немесе, мысалы, пәлен салды жарып, бөбек қойсын, сонда көреді. Иә, сол сияқты бір болмаған нәрсені көп былай кісілер қызықтап көреді ал. Яқ нағыз керекті мәліметті болғанда көп көре бермейді. Сол жағынан кішкене қиындау болады. Иә. Контент енді біз басында істеген кезде енді күлкілі жағы бар ғой, біз енді бізді халық бізді қалай емес, бізді көретін көрермендердің бізді көруінің себебі біз көпшілікте контент істейміз, сондықтан бізді адамдар көреді. Иә. Біз бірақ кешке дейін бір жеңіл әзіл емес, бір ар жағында ой бар нәрсе істеуге тырысамыз. Бірақ хейт деген енді түсінуге болатын хейт болады, түсінуге болатын хейтерлер жан. Сөрік сетігілік дегенсіз ғой. Түсінуге болатын хейт болады. Енді болады енді. Бірақ көбінесе түсіне алмайтын хейттер көп мен үшін. Түсініксіз нәрседер жазатын адамдар көп. Ол өйткен ол не болып кетті, бұл өлгейдегі балалар былай істеп жатыр дегенге олар миына кірмейді, содан кейін қатып қалған теріс жағынан тура түсінеді. Мыналар неме жатып нені істеп жүр мыналар деп. Ондай түсініксіз хейттерге бүйтін етіп көріп тұр. Ел немейді, менің бип көп жемейді деп көріп отыр. Сөйтіп мені жүру керек қой, әйтпесе сен бар ғой. Елдің жаңағы айтып отырған сүрік коммент айтқан бүткенде есегір өте назар беретін болсаң, мүлдем еш нәрсе жасаудың қажеті жоқ. Мен қазір біз сурет көріп отырсыңдар ғой. Яғни осындай өмір деген. Сондықтан ешкімнің жаңағы айтқан сөзіне ойбай деп көп негізі бер деп жүрудің көп қажеті жоқ. Бірақ әлгі өлгейде, жалпы өлгейде мынандай да, мысалы адамдарға дәл енді дам кете бермегенде бір жаңа нәрсені бір жаман нәрсе деп қабылдайды да, оны жан-жақтысына қарамайды. Жаңа бірдеме шығып келсе, тура жаманнан қабылдап алады. Сөйтеді мысалы, жалпы өзі өлгейде мысалға жаңа нәрсе де қиын қызық. Мысалы мен YouTube істеймін, бұл сен оны ойын еркін жеткізу анамынандай пайдасы бар ма деп сұрамайды менен. Ақша табасың. Сөз біздің адамдар мысалы жаңа нәрседен ақша түспесе ол пайдалы емес деп қана санайды. Пайданы ақша деп қана санайды. Табысты ақша деп қана санайды. Және де бір жаңа нәрседен қорқыныш. Бірақ та контент арқылы ақша табуға бола ма? Болады. Мысалы, контент табуға болады, әрине болады. Бірақ біздің кішкене аудиториямыз кішкенірек. Не айтқа отыр дегенде мен бұт қалдым қазір. Мына жерде қиямыз. Шетелде, не шетелде? Ол жатырмыз. Алжа. Енді. Шетелде видео контент пен YouTube платформасы арқылы да, Instagram-да арқылы өздерінің контентімен ақша табуға мүмкіншілік көп қой. А бізде өлгейде, мен ойымша өлгейде контентпен ақша табу деген бұл өте қиын нәрсе. Біздегі контент істеуге тырысып жүрген адамдар көбінесе өзінің хобби ретінде сынырқылындағы істеп жүр. Ал негізінен түрде істеп жүрген енді контент мейкер десек бізде өлгейде кімді айтамыз? Шоқа есті про, Тимур деген сияқты. Окстерде не бар ғой? Той бизнес бар, сол жағынан демшілік көп. Видео контент дейді ғой. Енді мен YouTube-та істеймін. Енді адамдардың бірінші сұрайтыны оласа, ақша табасың ба? Енді ақша табасың ба дегенде, мен қазір енді тиын-тебен ғана есептесеңіз. Тиын-тебен ғана ақша болады. Бірақ бастысы мүмкіндік бар. Бастысы табуға болады. Сондай жатыр ғой. Және ең мен бір айтатын нәрсем, мысалға сіз бір жұмыс орынға кіресіз, иә, мысалы бір жұмыс істейсіз. Тұрақты айлық аласыз. Мысалы айлығыңызға жылына бір 20%-ға мысалға өсуі мүмкін. Мүмкіншілік сондай ғана. Ал мына контент деген нәрседе мен мысалға өткен айда $50 табатын болсам, келесі айда $100 табуға мүмкіншілігім бар.
қай жердің, мысалы, қандай орталық, қандай жерде айлықты екі еселеп береді? Міне, осы жерде. Жау, YouTube-те, YouTube платформасында. Иә, сол YouTube платформасында сөйтіп екі еселеп алуға болады. Ал енді біз әлемдегі ең тармал контент мейкерлердің табысы жайлы қызықты мәліметтерді айта кетсек. Әлемдегі ең көп жазылушысы бар ютубер PewDiePie. Бұл жігіт 10 жылға жуық уақытын тек осы ютуберлікпен айналысып өткізіп келеді. Осы күнде бұл контент мейкерде 109 миллион жазылушысы бар. Оны шығаратын контенттері видео ойындар. Бұл жігіт Let's Play жанрын жасады десе де болады. Ол әртүрлі видео ойындарды ойнайды және өзінің позитивті, көңілді әрекеттерімен, сөздерімен адамдарға көңіл күй сыйлайды. Ал бұл жігіттің табысы жайлы айтсақ, бұл контент мейкер айына 4.85 миллион доллар табады екен, тек YouTube монетизациясынан. Бұл мөлшерді біздің төңірекке шағатын болсақ, 14 миллиард төңірекке жуық. Яғни, күніне 456 миллион төңірек. Бұл ақшаны сізге түсінікті болу үшін былай айтайық. PewDiePie-дің айлық табысы 2000 баланың сыйымдылығы бар 3 орта мектепте салып тастауға жетеді. Бұл енді әлемдік дәрежедегі мөлшерлер, ал енді біз кішкене бері таясақ. Қазақ YouTube-ындағы ең мықты, тұрақты арналардың бірі Puzzle арнасы. Бұл арнада қазіргі таңда 1.6 миллион жазылушысы бар. Ал бұл YouTube арнаның YouTube монетизациясынан табатын ақшасы айына 1000 долларға жуық. Ал бұны төңірекке шығарған болсақ 2.85 миллион төңірек. Ал енді өзіміздің мемлекетіміздегі ең мықты ютуберлердің бірі Кремикстің табысы жайлы айтсақ. Кремикс YouTube монетизациясынан айына 1000 долларға жуық ақшаны табады. Төңірекке шақсақ 2.8 миллион төңірек. Бұл тек олардың YouTube монетизациясынан табатын ақша, ал контент мейкерлер жарнама маркетинг бизнес арқылы қыруар ақшаны табады. Енді бізде былай миымызға сіңіп қалған нәрсе бар. Айты айтасын. Кішкене. Жо. Жерде тұрасың. Не қысып отырсың? Эй, құрылда сөйлеп отырған жоқсыңдар. Жерде тұрсың. Эй, жерде отырайық. Мен ең кесіп қасмаймыз. Жерде біз жерде отырамын енді. Алғаш қысылған қынап отырсыз. Бүрсіле. Эй, жерде отырайық, жерде. Давай, давай. Ер асыл, яғни, болашақта бұл YouTube-пен ақша табуға деген мүмкіншілік көп деп отыр. Не? Ал, осы жерден қосып айтып кетейін деді ер. Мұнға сөзін жалғастыр. Жарайды. Бізде мынандай нәрсе бар. Интернетпен ақша табу дегенде айтқанда кісілерге, интернетпен ақша табу оңай деп ойлаймын. Интернет деген оңай, интернетпен бай тек компьютердің алдында отырып қана ақша табу деген оңай деп ойлайды. Бірақ мысалға бізде дәрігер болу үшін 6 жыл оқу керек, сақшы болу үшін 4 жыл оқу керек деген сияқты. Интернетпен ақша табу үшін де бізге сондай информация, менде мұнқыш айтқан медлік дейміз ғой, сондай керек. Контент істеп тура бірден ақша табам деген жоқ. Контент істейді, одан артынан жақсара деген сияқты былай. Кісі нәрсе үйрене келе барып ақша табуға былай мүмкіндігі ашылады. Әйтпесе тура интернетпен ақша табу деген оңай нәрсе емес. Ол бір өзіндік бір саласы бар, өзіндік жеке маман деп айтуға болады. Иә, соңғыса контенттің нөлден бастайтын отыра, нөлден. Иә, басқа жұмыстардан болса тура айлық апастайсыз. Онда өтпейсіз. Ана жерде нөлден бастайсыз. Сол жерде. Бірақ та кейіннен беретін жемісің бол. Иә, кейіннен беретін жемісің бол. Тіпті шексіздікке дейін баруға болады. Бізде де бай болуға болады. Кісілер ата-анамыз болсын мысалы. Мен осындай видео бірден істеп отырмын десең, ол кісілеріңіз білмей, немен істеп жүр мына? Соның пайда бар ма? Пайда бар ма? Бірақ біз еркінің айтатын ол пайдасы 2 теңгеде. Бірақ үшін еңбек етсең ерінбей, тоялы қарын тіленбей дейді ғой. Бұл контент жасауда да үлкен еңбек қажет. Оның сыртында адамның өзін былай ойлайтын, жаңағы фантазиясы күшті болу керек деп ойлаймын. Қандай контент істесең де, фантазияң күшті болатын болса, жақсы-жақсы контент істей аласың. Ал енді бұл жерде бір үлкен бір менеджмент қажет. Сол контентіңді жаңағы ақша болдырып сатуың қажет. Өзің мүмкін неге ақша таба алмайсың сен? Сен мысалы үшін жаңағы телефонменен қайтып түнде сурет тартасың, қайтып телефоннан енді әдемі сурет тартасың, ана мұны деген бір 20 немесе 10 шіркек сабақ істедіңде сатып жібердің, 2-3 миллион ақша табу болсаң мысалы үшін ақша таппаның ба? Әрине таппаның. Бірақ оған не кетті? Бірақ мен бір сұрақ қойшы. Сіздер ақша табу үшін контент істейсіздер ма? Жоқ. Мына жерде мынандай нәрсе айтылуға тиісті отыр ғой. Контент деген нәрсе біздің адамдардың логикасы менен ешқандай пайдасы жоқ нәрсе емес дегенді біз айтуымыз керек болып тұр ғой.
Бұл біздің қызығушылығымыз, қоғамда болып болмай жатқан нәрселерді контент арқылы жеткіземіз. Бұл өз ұрынып тұрасың да, стегінде мама сүйтесің, мына бүйтіп жүрсің деп жатасың да. Бірақ та сол арқылы сен болмаса белгілі мөлшерде 1-2 теңге таппасаң тағы қиын. Ал біздің елдер ойыны мына қызыл тиын пайда шығып, немене ғой жамбы тұрпаны беді. Бірақ бұны жақсылап мамандық болдырып, мынамен жақсы айналсаң, ақша таба аласың. Мысалы үшін мықты-мықты ютуберлерді айтыңдаршы. Неге олай? Біздің өлгеде жаңа айтып отырсың ғой. 100 мың халқы бар, оның пәлен-пәлен мың түлен көп болса бір актив бір 15 мың адамы бар. Жаңағы Facebook, YouTube-ты. YouTube-та тіпті аз, Facebook-та азғын тек кіретін бір коммент жазатын. Бірақ, мысалы үшін Ярутоды іше дейміз ғой. Ерасыл ғой. 47 мың сабскрайбер бар. Барлығы десе де болады, қазақстандықтар. Шетелдіктер. Біз өлгеде жатып, шетелдің контент саласына контенттің тақтесіне ие мысалы үшін кіріп кетіп, біз содан ақша тауып болып тұр ғой. Сонда біз контентті дамытсақ, ақша табуға болатын нәрсе. Сондықтан әуелі кейінде бұл мамандық болатын да нәрсе әуелі. Көп адам бұнымен шұғылданады. Егер балаларыңыз, достарыңыз, бауырларыңыз, інілеріңіз контентпенен айналсам десе, ешқашан кедергі жасамаңыздар деп айтамыз адамдарға. Сосын біздің істер, мен бір нәрсе айтайын. Жарайды. Біздің істер YouTube-те, YouTube-те ғой. Facebook-та болсын бір, енді YouTube-те болсын бір видео көрсе біздің істер вайн деп түсінеді екен. Біреу өзінің үзіліп қалатын түсіндіріп айтып, өзінің жеке аккаунтында, өзінің хуйын аккаунтында өзінің үзіліп қалатын туралы айтып, видео қойса соң, өз видео болса ол вайн деп түсінеді екен. Олай қалай соң енді? Сол енді бізге жалпы... Бізде осын айтқа айтқанша, өлгейдің жалпы сошиал керекілес. Бізде өлгейдің кісілер сошиал дұрыс керекіліп, жыдай ма, пайдалан жыдай ма деген сияқты ғой. Сіз қалай ойлайсыздар? Сіз мысалы қалай ойлайсыз? Мына жерде былай дженерейшн дейміз ғой, ой-ойдың былай. Мысалға аға буындар е, 30-дан үлкен жастың кісілері кішкене былай бізді сошиалда көрген нәрсенің барлығына сене өтірік шынын былай ажырата алмай. Сондай кішкене ол кісілерде өйткені интернет керектен көп болмаған. Ол кісілерде былай керектен сойыл интернеттің енді. Кепшек көте. Я кепшек ол. Ал біздің жастар Generation Z дегеніміз енді. Мысалға енді бір 30-дан төменгі жастың кісілері болғанда енді дұрыс керектен әсіресе соңғы кезде біз былай неметкелеміз. Оғасағы не деуші еді Американың өз бір күнде пайда болған жоқ. Ақырын-ақырынан былай жақсарып келе жатырмыз. Біз енді телефонды көріп, интернетпен байланыс өстік қой. Сонымен бірге өсіп келеміз ғой. Ана кісілердің енді ол заманда болмаған, әттен миы қатқанда барып, әлгі анандай нәрсе шыққандықтан қалдай алмай отыр ғой. Сосын деші, мен жаңа әттен нәрсе ойлап отырғанмын, ұтқанмын. Сонда контенттің пайдасы жайлы айтайық. Пайдасы көп қой. Контенттің пайдасы. Тау, сұрақ. Мен жарайды. Контенттің пайдасы не аңқа сенеді? Контенттің пайдасы мен тура ақша табамын деп бастаған жоқ. Оғыс ақша табуда да ең басында қиын. Сондықтан бір контентімді істедім, YouTube-ке салдым. Соның арқасында сол контентті кісілер көрді, көптеген кісілер мен таныстым. Оның ең біріншісі осы жерде отырған кісілер. Осы жерде отырған кісілермен контент арқылы танысып, жарайды бірігіп контент істейік деп осы жерге жиналып, біріміздің білмегенімізді бірімізге үйретіп, мысалы менің білетін нәрсемді басқасы білмеуге үйреттім, ал басқаның білетін нәрсесін мен білмейтін нәрсемді үйреніп алдым. Енді бүйтіп отырған тағы бір контент туды, ал бұл жерден тағы да біз бөлек таныс тауып, тағы да үлкен мысалға кино, сондай мүмкіндіктер өте көп болар. Ақшадан да үлкен мүмкіндіктер өте көп болады дейді дегенде. Не айтқансам, контент дегеннің пайдасы енді өте зор нәрсе. Қоғамға әсер бере алады. Және маған әсері болады. Қарап отырыңызшы, мен мысалы мені, енді мен біраз 40 мың аудитория жинадым. Мен егер мынандай видео салдым, 7 мың де. 47 мың. Жа, 47 мың аудитория бар. 47 100 де. 47 100. 47 100 алып салды. Жарайды. Бір сөз айтқанда сондай аудиториям бар. Мен сол кеп, мен бір зат айтатын болсам, мысалға бір тауарды айтайын. Мына тауар мысалы осындай жақсы, осындай кәдімгідей саған әсер береді, пайдалы десем, оны басқа адамдар алады. Демек мен басқа адамдарға әсер беріп жатырмын. Көріп отырсыз, басқа адамға әсер береді. Мысалы менім осылай ойлап отырма, басқа контент креаторлар әсер берген. Мен әйтпесе нақсап ойланбайтын едім. Мен мысалы бір ютуберді көремін де, е, нақсап ойды осып, еркін жеткізу керек екен, ұялмау керек екен.
елден немнетпеу керек екен деп маған осындай әсер берді. Мен содан әсер алып, кәдімгідей контенттен әсер алып отырым. Және бұл контент деген нәрсе кішкене адам статус пайда болдырады. Мысалы, мен кішкене осыра қазір статус тұрды менде. Мен қазір контент креатор болмасам, мына жерде отырмаймын. Мхм. Жай оқушым жүрем. Сан сұрақ. Графинді неге жапсаң? Ішіміз кетті. Жапсаң себебім біріншіден мен аға өзімде енді аудитория тұр, қазақстандық көп аудитория тұр. Айтпақшы, біздің Ерасылдың 47 мың деп сабскрайб деп отырғанымыздың 99% қазақстандық аудитория. Қырғызстан, Өзбекстан. Қырғызстан, Өзбекстан. Бізде өлгейде контент мейкерлердің мұндай жетістікшкен адам хауыр. Айтып сөзіңді жаласың. Мен оны жауап тастаған себебім, мен мысалға YouTube басып кетті деуге болады. Бір жағынан өлгейге, тек өлгейге арналған контент отыр ғой, графин. Содан боп хейтерлер көбейіп кетті, және ол жақтан пайда аздау қысап, және де көп адамға жетпеді, содан болды да. Бір жағынан мына жақ YouTube-та басымды біткен мықты нәрсе тұрғанда, мына нәрсеге қанша еңбек шығарып жатсаң да бағаланбай жатыр да. Сосында сен бүйтіп айтып ғой, мысалы YouTube-те бір видео салсаң, соның бір енді 1000 адамнан бір 10 адам ғана бір сөр нәрсе жазады деген. Ал өлгейде 1000 адам көрсе, соның 900 сөрік нәрсе жазады. Жоқ, былай мысалға, Қазақстаннан мысалға мені Қазақстаннан 10000 адам көрсе, соның 100-і бір жаман коммент жазатын шығар. Ой, анақтай екенсің, көп сөйлемеші, ана мына, тіпті боқтап отырып жазады. Ал енді өлгейден 200 адам көрсе, соның 100 адамы дәл сондай хейтер болады. Жамандайды, боқтайды, білмеймін оны не істеп қойғанын. Күнәһар болып кетесің өз сөзіңе отырып. Не істеп қойдым оған мен тіпті оның біреуін өлтіріп тастадым ба, не істеп қойдым, соғыршыма боқтайдым, не жаман. Жоқ, сосын міне бізде былай ерту. Әй, үңкер жаман нәрсе болмайды. Үңкер дөрекі сөз сөйлеп е, бір болмайтын жастарға немесе кішкентай балаларға бір болмайтын нәрсе көрсетіп жатқан болса, оны таңдау бар ғой, оны көрмей қоюға болатын ба тұр ғой. Сабы соны көріп, нервін ауыртып, енді мына қинаш неге бүйтіп жүр? Деп әшін, но екеуі лайф істейтін бүкіл ойбай отығымыз кетсуі ма ой деп жоқ былай отыр ғой жалпы бір жаман нәрсені құртудың ең оңай жолы мән бермеу отыр ғой мысалға сіз мысалға бір видеоны көресіз мысалы жаман видео әні көрмей жаңағы репорт басып жоқ қылыңыз ал сіз ананы көріп алып коммент жазып ойбай боқтасаңыз бәрібір оған бәрібір сіз оған қаралым болсаңыз бәрібір оған әлгі трендке шығаратын болсыз ғой ары қарай сонымен өлгейлік хейтерлік қауым егер сіз нарықпай жатқан контентіңіз болса егер оны жоқ болып кетсін десеңіз оған мән бермей қойыңыз ал егер де жоқ болып кетсін демей деп ойлай тұра оған өзіңіздің жаман ойыңызды жазып қайдағын айтып сөйткен сайын ол бізге рейтинг көтереді бәрібір көтереді коммент жазылған сайын сіздің көріп жатқан әрбір еусіңізге біздің статус көтеріліп жатыр егер сіз бізді шынымен де жаққыңыз келсе мән бермей қойыңыз керісінше сондай сүрік коммент анау мынау көп жазып тіпті пәләнің пәләні түленді деп отырып біздің контентімізді молырып шиіріп беріңіздер деп айтсақ біздің жасаған контентіміз көп адамға жету керек адамдар ақымақ емес қой оның ішінен есек мықтыларға жетеді мысалы үшін ол біздің істеп жатқан нәрсе мүмкін біреудің ол көрерменге жетіп бір көрермен тауып жатыр иә өзінің көрермендер бар оған ақтер көктер болып жоқ жалпы айтқанда өлгейліктер кішкене бір бірімізді аяқтан жалу емес бір бірімізді қолдап былай теріс нәрсе істеп жатса дұрыс біздің өлгейліктердің хоббиі сияқты бір нәрсе шығып келді болды теріс анда не анда ойбай ойбай қазылы ғой деймін негізі сөйтіп біреуді әй болмайды өй деп желкесінен тартып қалса сонда ұрып қарын тояды ғой деймін қазақтық қой бір көзді қарасты ғана отыр ғой жан жағынан қарап көрмейді әгі бір басқа шетелдің адамдары зайырлы болғандықтан олар жан жағынан қарайды тіпті бір нәрсеге де 10 теория шығарады бізде ондай емес жоқ жаман контент шықса да соған сөрік коммент жазып отырған кісі дұрыс андағы жеріңіз болмайды екен андағын былай өзгертпесеңіз осындай зияны бар деп былай аргументке аргумент айту керек болды ғой бізге келеді да тура боқтайды жамандай бітті не бір жалпы қинаш деген кейіпкер ғой енді ол оны не үшін шығардың не үшін қинаш деген нәрсе деген мен бір айтып кеткім келіп отыр осы сәтті пайдаланып жалпы қинаш деген мен жоламан деп өзім шығып келсем өз атыммен шығып келсем ол ешкімге сондық келу ғой иә ал қинаш деген бір прикольный атпен шығып келдім сосын мен ол жерде ол болғанда қалтып үйреніп екі орыншы бірақ та кішкене басы істемейтіндеу
қуатында, бірақ ол туу өскен жерін қатты жақсы көреді. Құқықтан адамды көрсе, қоғамдық ортадағы тәртіпті сақтамаған адамды көрсе, оны оған қарсы, жаңа, солай сияқты қып, негізгі ой солай отыр ғой. Жаңа солай шығатын, жаңа менің сол бір шығарған контент арқасында кішкене болса да бір жастарға дейміз ба енді қауымға, жаңа соларға әзіл ретінде болсын, бағандағын бітпе сүйтпе қинаш көріп қояды деген сияқты. Әзіл деп болса да бір соған қарсы тұрып жатырмын деген сияқты бір қоғамдық тәртіпті бұзып жатқан нәрсеге бір қарсы тұрып жатырмын деген болып видео көтеді мені. Сол үшін деп мен осы қинаш деген адамды шығардым. Жоқ, ол ойын бөліп кетті. Дұрыс айтқан тұрған жаңағы ерасылдың айтқан жаңағы контент арқылы біз қоғамды өзгерте алуымызға болады. Иә, иә. Контент арқылы біз тіпті миллиондаған ақша табуымызға болады. Контент арқылы мүмкін қоғамды бұзып жүртуімізге де болады. Сонда контентіміз жай бір әлсіз біреудердің бір майда шүйде бір ойын шығып қалған ойын сияқты. Оны нәрсе емес. Шын мәнінде контент дегеніміз ар жағында өте бір сондай бір күші бар, керемет күші бар. Осындай бір әдемі бір шаруа болып отыр ғой. Видео контент. Әрине, әсер оның әсері ерекше болып отыр ғой. Контент ішінде басқа неше түрлі контент бар. Соның ішінде ең нөлді адам қабылдауына да жеңіл көріп те видео контент болып отыр ғой. Және сіздің қайда? Мысалы, Кенаш дедіңіз ғой. Кенаш кәдімгідей қоғамға әсер берді өлкеге. Не айтайын? Мен біз енді класстың балалары бірге келе жатамыз. Соң кейін қоқ тастағай жатамыз да, есімізге түседі. Әсем деп айтпай, еркін айтшы. Еркін де осылай сөйлеймін мен негізі. Еркін де осылай. Әттен еркін сөйлеймін. Мен әттен. Болмысым осындай да, сондай. Мысалы қоқ тастағай жатсақ, дәл мысалы Кенаш ағай есімізге түседі. И, сосын әзіл бар еді. Әзіл болса да бізге әсер берді. Қоқ тастамаймыз да барып, ары қосалқышқа барып тастаймыз. Міне, бұның өзі әсер, қоғамға әсер. Мына кісінің кейіпкері мысалы біреу жамандау мүмкін, ана мынау деу мүмкін. Бірақ мынандай жақсы әсері бар. Мысалға мына кісінің көшеде мысалға Павлик челленджісі бар, иә? Мысалы көшеде жүріп адамдарға мысалы көңілді нәрсе айтып түсіргені. Бұл енді бұл да өте пайдалы, қоғамға үлкен әсер берді деп айта аламын мысалға. Мен мысалға мына кісінің видеосын көрмесем, ондай менде бір дайындық болмайды да. Мен енді көшеде адамдар сұрап қалуы мүмкін деген бір сәт ойын ой туындап қалады тұра, бір сәт мысалға мені адам осылай тұрса не деп жауап беру мүмкін деген бір дайындықта жүресіз сәл болса да. Бұның өзі адам ойын еркін жеткізуге деген болса да, мына кісінің өзі осыншама әсер беріп отыр. Сонда жастардың ішінде де мысалы үшін контент дегенді әлі ұқпайтын, ютубты әлі ұқпайтын адамдар бар. Ютуб, фейсбук, мына социал медиа деген нәрсе пәленің шатасы, пәленің қатыны, ананың анасы, мынаның анасы деген өсекті көріп, содан кайф ләззат алып, лайк басып, бір-біріне шерістеп, бір-біріне өсек жіберетін құрал емес. Иә. Соның ішінен өзіңе ең керекті, өзіңді дамытуға керекті контенттерді таңдап алып, оқып, тыңдап, көріп, содан жәнегі мынанды жәнегі сенің дейтін. Иә. Сондай құрал дегенді біздің адамдар ұғымыз керек. Да. Қазір заманда ел дамып бара жатыр. Әлемдік нәрсе айтып жатқан кезде біз бір-екі үш адамдардың бір чатапатасымен содан кайф алып, уау сөйтіп болса үшін фейк аккаунтпен бірдеңе жазып, сонымен ләззат алып кайф. Қашты емес, ешкім де қашты емес. Әуел қазір жастар оны көрмейді деп сенемін. Көрмеңдер, егер көрмеңдер деп айтамын мен отырған. Америкада, ақшыта, Йомас, ғарышқа, Марсты, галактиканы колончылаймыз деген әңгіме айтып тұр. Сонда біздің істен айтып жүр. Пиано әгі. Артинам мен артистам ананың чатасы сөйтіпті, ананың жүріпті. Кен жақ маған бүйтті қолым көрсетті бай. Мына қолымның қай жағын көріп тұрсың деді. Мен мына жағында тұрмын ғой, мына жағын көріп тұрмын дедім. Егер сен қаласаң тұрып келіп мына жағыңды көріп аласың. Егер сен қаласаң, мен мына жағын көріп тұрмын, бірақ қаласаң тұрып келіп мына жағын көріп аласың. Сондықтан ондай саған айтылып жатқан, хейт болып жатқан, сенің бір неменеңді ұрын құғылитын комментария дейміз ба, не дейміз, ондай нәрсеге мән берме. Істеймін деген нәрсеңді істе, до конца істе деген сияқты мотивация болып, енді содан бері міне жүрміз ғой дегенде. Біздің осы бастап жатқан осы проектті, яғни қатқан бауырсақ деген нақты бір тақырыптың төңірегінде ғана қатқып, сол туралы ғана айтатын емес, неғұрлым еркін өзіміздің өнсіңізден қалай көретініміз туралы айтатын, жастардың өздерінің ойларымызды айтамыз. Неғұрлым еркін тақырыпта болуға тырысамыз, көпшілікте болуға тырысамыз. Сондықтан бізге көріп, біздің мына тұрған каналдарға subscribe деп те. Бағана бері көрініп тұрып қой, көрмей. Және ең әуелі осындай контент жасауды,
біздің осы бір азғантай кішкентай контентімізге үлкен қолдау көрсеткен жаңағы адамдарымыз бар, соларға special thanks айтамыз. Мысалы, біздің осы тақтамыз, тағы басқа дүниелерімізді жасап берген Idea Design, сізге рахмет, Айдос. Және де біздің осы контент бірінші шығарылымға көп көмегін тигізіп, жастардың істеген жатқан контент деген нәрсені түсіне білетін сондай аға әпкелеріміз, яғни осы шығарыңыздар. Далияна брендінің хан тобына көп рахмет. Бізге былай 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 көрсетті, былай былай контент арқылы ақша табуға болады. Далия, түсінен Далияна брендінің барлық артына жұмыс істеп жүрген барлық адамдарға біздің осы алғашқы контент шығарылымызға демеушілік жасаған ресми серіктесіміз Далияна брендінің барлық аға әпкелеріне көп рахмет айтамыз. Және осы Далияна брендін алыңыздар. Басқа да информациясын береміз. 99-42-96-21 нөмірі арқылы сіздер осы Далияна өнімінің кез келген косметикаларына заказ беріп, күргілікпен алуларыңызға мүмкіншілік бар. Және де Facebook пейджіні астыда қалдырамыз. Сол жерде барлық тауарлардың туралы кеңінен ақпарат алуларыңызға болады. Сол жерден көріп танысыңыздар. Кенже бір атесіліп тұр ма? 1-2-1-2. Сәлем достар, назарларыңызда қатқан бауырсақтың алғашқы шығарылымы. Сонымен бізде мен оң жағымдағы Ерасыл, Ерасылтып, яғни YouTube шанел жүргізетін блогер дейміз ғой, ютубер, яғни. Және мына жақта. Сценарий қайда? Мен ана жерде Ерасыл дейсің. Оның ана жерде ана қуқет қина. Сәлем. Мына бәрі дұрыс кетіп қалды. Мына интро енді жерде кетті. Біздің бастайтынымыз мынау. Сәлем достар. Аджа. Сәлем достар. Назарларыңызда қатқан бауырсақтың алғашқы шығарылымы жеткізуге дайын болдық. Сонымен Не болған сағына? Сәлем достар, қатқан бауырсақтың алғашқы шығарымы. Сәлем достар. Сәлем достар, назарларыңызда. Не болды? Айнаны бізде сәлемдесіп жатырмыз. Сәлем десетін еркіміз жоқ қой. Жарайды.